облыстағы су тоғандарын қорғау басты назарда. Осы мақсатта ұйымдастырылған дәстүрлі республикалық тазалық акциясы өңірде қарқынды жүріп жатыр. Бүгін Құрманғазы өндірістік кооперативінің қызметкерлері сенбілік жұмыстарына белсенді қатысты. Олар жайық жағасын толған қоқыс пен балық аулау құралдарынан тазартты. Атырау облыстық орман және аңшылық шаруашылық аумақтық инспекциясы ұйымдастырған тазалық акциясы мамырдың 31-не дейін жалғасады. Привлекаем все организации, предприятия, учащиеся. Біз барлық ұйымдарды білім беру, кәсіпкерлік және жергілікті атқарушы органдардың барлығына акцияның болып жатқанын хабарлап ескерткен болатынбыз. Сондай-ақ қала тұрғындарына, қоғамдық ұйымдарға және ерікті топтарға осы акцияға белсенді қатысуға шақырамыз. Жақсы бір идея, жақсы акция, тазалық күн деп, бірінші мамырдан бастап, осындай әрекетке барып, жан-жағымызды тазартып, осы тек қана осы жайық жағасы емес, бүткіл қала тұрғындары да осындай қатысу керек, осындай тазалық болған жақсы.